Қалайсыз, мен сізді таппай жүрмін ғой, ата-ау. Мен кете берейін. Кетпеңіз, ата. Не істейін? Кешіріңізші, ата-ау. Кете берейін ба? Шығып кетейін ба? Кетейін ба? Кетпеңіз, ата. Кешіріңізші мен. Кешірмесеңіз қайтадан шығарып жіберемін онда. Ойнап айтамын, ойнап айтамын, ата-ау, кешіріңізші жаным, ата. Мен сізді таппай жүрмін ғой, ата-ау. Білмегенді кешірмесең, білгенің қайда демей ме атам қазақ? Кем кетігім болса, тентектігім болса, еркелігім деп, балалығым болса, балалығым деп қабылдап бір жолға кешіріңіз, ата-ау. Ой, мынау, ей, мынау балам, балам, өзімнен де бар, ей, кішкене сондай. Сен де міне ғой, а, міне. Осылай кешін сап тұрғанда айналайын, пендеміз ғой, шырағым. Саған мынау елдің баласысың ғой, айналайын, рахмет саған, кешірдім айналайын.